Атадан қалған асыл сөз. Әлішер Наваи. Тасқын сел қырып жойып құтырады, апаттан халық қалай құтылады? Шыдамы таусылғандар көріп қайғы кетем деп топан суға қорықпайды. Жетелеп суық сезім әрекеге, ұмтылмақ әке ұлына, бала әкеге. Араға өшпенділік кіріп алар, бір өліп, отбасында бірі қалар. Қанына әке шөлдер өз ұлының, баласы құртқан жасық көзін мұның. Кездессе ағайынды тосын қазір, бірінің басын бірі кесуге әзір. Бұзылып достардың да пейілі не бір, адамдар жүрегінің мейірі кемір. Айырып наданымен білгірлерін, танысып қол астында кім жүргенін, дананың аты дана, қанша айтсаң да, ұсақтан ұлы шықпас, қампайтсаң да. Қандайлық татымсызда құн болмақшы, бағасын әр нәрсенің білген жақсы. Кемеңгер кішіреймес, илесең де, сүмелек қырға шықпас, сүйресең де. Тас бекіп, қазына тасып шалқыр өрге, әділ заң билік құрған алтын елде. Орнаса түзу тәртіп халыққа бақ, патшаның атақ даңқы шарықтамақ. Ит сабан жей қоймайды сабасаң да, мұжымас жылқы сүйек қамасаң да. Болмаса құдай атып жын қақтырған, қасқырға сеніп қойды кім бақтырған? Жыртқыштың жыртқыштығын дәл ескермей, ет бермеу арыстанға өрескел ғой. Арыстан ашықтырсаң, жоқты ойлай ма, бас салып бақташысын жеп қоймай ма? Алтын тәж таз басына қонама нақ, қарғаны керегіне томағалап. Ақиық ақша бұлттан араспай ма, томаға соған ғана жараспай ма? Келіспес сәнді кежім көк есекке, қас надан қыңқ етпейді көрешекке. Жыланның басын езіп жаншығаның, жолыңды қаскүнемнен аршығаның, жыланды маңайыңа жайлатқаның, емес пе өзіңді өзің жайратқаның? Жыланға әуестікті қоймағаның, ажалды мойынға сап ойнағаның, көктөбет босағада ырылдайды, төр жақта тарғыл мысық пырылдайды. Ит түзде қотаныңды қорғап бағар, мысықтан тышқан күнде жорғақ қағар. Тоқтықта мысық пен ит семіреді, сүт ішіп күнде сүйек кеміреді. Ашықса кетер әбден кетеуі де, жым-жылас тайып тұрар екеуі де. Айтайын, терең толғап тоқтап ерек, тағы бір қасиетті шаққа керек. Асылдың айырғандай қандайлығын, адамның байқай білсін жан байлығын. Көмірді дей алар ма кім қара маржан, әйнектен ғауһар сірә бола марзан. Ақықты қандай адам тасқа балар, керішпен қыштың орны басқа болар. Жұлдыздар бір-біріне теңгелер ме, әртүрлі әлемдегі пенделер де. Танытпай нақ бейнесін жынды қылар, аспанның қабағындай мың құбылар. Кейбіреу күндей күлер жан елжіреп, кейбіреу қара ниет шемен жүрек.